Assalamu alaikum azizler. Hazırda dünyacılık pandemiya, COVID-19 virüsü hamini lärzige salvatqanı eşkimge sır emes. Demek usunday virüs benen keselenip hazırda salamat turmus tarzine qaytqan estradamızın jarqın jıldızı qosıqları jürek törünen orın alğan qosıqşımız Arıkbayğa Allaniyazov. Assalamu alaikum Arıkbayğa. Assalamu alaikum. Demek internet tarmaqlarda sonday bir xabarğa közüm tüstü, yani sizde COVID-19 keseligiminin keselendi. Ham hazirde salamat turmus tarzı ekeniñizdi körüwimizge bolat. Bundan quwanışımız. Bul kançalik haqiqat? Awalen bar assalamu alaykum aziz ihlasmetler, aziz dostlar. Bu elimizge kelgen COVID-19, yani koronavirus keseligi bizim elimizde, yani özimizden şetlep ötpedi. Bu keselikpen şalınganım ras. Bunu basında simptomlarının belgileri dem sezbey qalulary, iis bilmeu, ayaq qolunun qaqsawlary, temperatura şıgular, bärlik simptomlar mende boldu. Sonday waqtlarda albette şifakerlige müraciət edip, soqlar tez aldın alu kerek. Mende uje waqtam ötip, daje ökpege ötip, pnimoniya. Doktorum pnimoniya dedi, ek tarafly ökpenin 50% şamalaş şekerligi anıqlandı. Bu dem jetpey qalular, dem jetpey adamın terlewleri boldu. Köp simptomlar basına ötti. Endi bu jerde со елimizдин со аянбай кызмет иштеп аткан шифакерлери, со елimizдин со жан күйдүрүп күнү-түнү жүргөн шифакерлердин аркасында әүле Алла, кийин шифакерлердин аркасында со ошо ауруду жеңип өтүүгө мияссар болду. Демек Арыкбайга азырча сиз ошо кеселик менен кеселенгениңиз хакыйкат экенин билдик. Не деп ойлойсуз, бул вирусту, бул кеселикти сиз калай жуктуруп алдыңыз? Энди жуктуруп алууну кимден жуктургандыгын билмейм мен да, энди со халык арасында жүргөндөн кийин адамдар менен сөйлөшөбүз, эмне кылабыз? Жуктурып алгалыгын билмейм мен өзүмдү, бирок лекин суу жансе жукту. Сол үчүн албетте калкыбызга айтатын бир чыгып сөйлөгүмдөн пайдаланып айтып калайын. Сол карантин кагыйдаларына катаң түрдө бойсуну керек. Карантин кагыйдаларына сол амиле этсек эч качан бул вирусту жуктурмайбыз, жеңип өтөмүз деп ойлойсуң. Шифакерлерге келемиз. Шифакерлер энди сол даражада алардын мен көрдүм. Басынан энди өттү да, себеби мен алдын билмес эдим. Сөйөдө жаткан вагында сол больницада жатып, солардын канча даражада минниетлигин, минниетлерин көплүгүн билдим. Алардын сол 15 күн, 20 күн үйүнө кайтпай жүргөндөрү, ал одан чыгып болуп жана карантинге 14 күн барып жатабыз дейт. Одан кийин үйгө кайтабыз дейт. Сол жерде медсестра алардын сондай күнү-түнү укол салып жүрүп, үйлөрүнө кайтпай жүргөндөрү, сондай дарежеде ал убактылар мен жаткан убакта катты ысыда болду, күн 40 градустан зыят болду. Оның үстіндегі киімдерінің киіп жүріп, оның ыссыда жүрудің өзі аңсат емес. Бұл үстінде жүрген комбинезонның өзі қатты самал өткізбейді. Енді тура ол затты мен өзім көзіммен көрген едім. Күні түні ұйықтамайды. Себебі ауыр ауқалда келеді. Біреу аяқ қол қақсы бар, біреуінің давлениесі бар, біреуінің көтеріліп жатыр. Әммесіне жоғары жұтты. Енді олардың мен минетін рахметлер айттым қатты. Және бір мені бір тәсірлендірген бір зат болды. Мен мысалы үшін сол азыр мен шифакерлер деген қосық шығардым халыққа, сол шифакерлерге сол минетлерін көріп отырып бір заттан тәсірлендім. Бір медсестра укол салып жатыр да, соншама адамға укол салып келе жатыр. Көп енді ауырып жатқан науқастар көп. Соның ішінде маған сол мен палатама келген уақыттар, біздерге келген уақыттар укол сала алмай қалды. Себебі сала алмаған себебі ол шаршаған, білемін да, шаршаған себебі соншама адамға салып келу аңсат емес. Мен шаршаған һәм мазасам жоқ, ауыртып тұр өзім. Ауырып тұрсаң ғой, сен шаршаң, демалып кел, сонан кейін саларсаң деп жатырмыз. Сөйтіп кетіп және айланып келіп жатыр, және салмайды. Келіп қасында врач келіп, неге салмайсың анау мынау десем, жылап жатыр да. Ал мен айтып жатқан, сен неге жылайсың, ол сен салатын білеміз, күнде салып жүрсең десем, яқ мен ол шаршағаннан, мен ауырғаннан жылатқан жоқпын дейді. Сала алмағаныма арым келіп жатыр. Себеби ол өзінің неге мен бұл затты істей алмаймын, неге мен бұл затты мүмкін емес, мен оқыдым ғой, мен соншама кәсібім ғой, бұл затты неге қала алмай жатпан деп жылап жатыр да ол кісі. Ол ауырғалығына жылап жатқан жоқ, ол сол затты сондай бір бұл затты көзіммен көргеннен айтып жатқам, бір тәсірлендім да шифакерлердің сол дәрежеде өзінің кәсібіне пайда болып қызмет жасап жатқаны үшін қатты не қылдым, турсын айтсам. Енді оны басынан өткен өзім білемін ауырғанымды. Қатты күйеуім не қылып жатыр, босап жатыр.
minnetlerin hatalı ekenin. Demek, Arif Bey'a biz bu virüste jeñip ötüp salamattırmız tarzına katkanız ben rasen bize katı kuanşılımız. Sebebi sizde keselendi degen uaqta xabarımız var. Biz de endi bir şetse oturup sonca adam sizden tavır bulunuzga koluna gelgençe duada kıldı. Hem şüphakerlerge soğudar jizek kuşkayr adam tiledi. Demek şüphakerler haqqındağı qosıqtı jaratılığı da ısı insanlardın bir sizge degen, yani so halkımızga degen bir özünün kasıbine hadallığı menen istep atırgan minnetlerinin arasında dep bilemen. Дұрыс, ол жерде енді басына өткеннен кейін айтатын болсақ, басына өтпесе білмеседім. Ақбай ауру емес. Бұны тура түсінуге қалдық. Бұның қанша оның пневмония болып, өкпеге өтіп, қандай қиналулары, адамдардың дем жетпей қысылулары, қанша адамның ерімізде қанша инсандар кетіп қалды. Сол босатты тура түсіну керек. Бұған қатты карантинге сол айтқан тәртіптерді қатты бойсынып, қатаң әмел қылу керек бұған. Тауып тауып емес, басына өткен тауып деп атап аламыз бекер айтпаған. Демек сізде қазір өзіңіздің басыңыздан өткен кешірмелеріңізді сода жүзі ішін айтып беріп отырсыз. Меніңше халқымызға бұл зат бір кеуден шыққан сөз кеуге жетіп барады деп халқымызда бұл сөздерді естіп аз ғана болса да бір еркілікке берілместен осындай карантин қағидаларына қатаң әмел етеді деген үміттеміз. Демек Ариф Баяға сіз қазірде айтып отырсыз, сол тәуір болып келіп сол шпакерлерге қосық жаратты. Бұнда сізге кімге жарсын берді? Бұл енді біріншіден бір тәуір болып шығыма, әуелі Алла шпакерлері, әзіз достарымыз, ұстазларымыз, шәкірттеріміз, көпліп, әмесі дуада болды, жақсы тілеклерін айтты, тәуір болып кеткенсен жақсы хаят тәрзіне қатқансан. Көплердің дуасы қабыл болды, міне Аллаға бұйықсап шүкір деймін. Сол шпакерлердің соны минеттілерін көріп, кейін өзімсіздің келсем, енді қосық жаздыраман, тегіс жаздыраман сол шпакерлерге шымкөрдің айтаман болған оқиғалар тұрады екен. Күзістан Дәулет апамыз, шайыр апамыз сондай қосық жазған, маған ұнады тексті қатты. Оның үстіне міне Әжінес Қожамберген інімізі өз намазын жазды. Міне Құдайберген Серімбетов аранжировка қылған Аббас достым, сіздерге рахмет дейміз. Сол не қылдым мен бұл қосықты, сол әзіз шпакерлер сіздерге арнаймын. Бақытымызға сау болыңыз, саламат болыңыз. Сол сіздердің жақсы күндеріңізде, сіздердің жақсы тойларыңызда, толған жақсы тойларыңызда қызмет істеу бізге нәсіп етсін. Еліміздің сол бәле, сол коронавирус сол кеселге тезірек кетіп, елімізде концертлер, тойлар көп болып, еліміз сол бақытлы хаят тәрізіне қайтуына тілеп қаламыз. Әмеге сол мыңнан бір рахмет дейміз. Сау саламат болып, ешқашан ешкім ауырмасын. Демек, қазіргі заманның қаһармандары болған шпакерлердің қызметінің алдында халық қанша тәжім етсе аз. Себебі ұстаз бізге бір қарапты үйретіп жақсы жолды көрсетсе, шпакерлер біздің сол өмірде сау саламат болып жүруіміз үшін өзінің керек болса жанын пыда етіп атыпты. Демек, ақ халатыңыздай ақ болған кеуіріңіз ешқашан мұңаймасын. Хамде осында елімізге келген жауда біздердің алдымызда бір қадем алдында тұрып, сапта тұрып халқымызды осындай бәледен асырау үшін етіп жатқан қызметкерлеріміздің алдында біз қадірін тәжім етеміз. Әзіздер, баршаңызбен жақсы күнде көрсек, ешкім ауырмасын. Сау саламатылықта өзіңіздің, жақындарыңыздың, халқымыздың саламатылығын ойлап жүре беріңіз. Жақсылықта көрісеміз. Қадірі бәлен қиын қыстау дәуірде, жан дүнияң қаланып отлы әуірге, тілектеспіз битапларың әуірме. Құрметлім шпакер, тілеклес біз битақларың тәуірмен, құрметлім шпакер.